сәлеметсіздер ме? Менің аты-жөнім Болат Васимгутлибаевна. Бүгінгі химия сабағымызды бастайық. Сіздердің назарларыңызда төрт сурет бір сөз ойыны ұсынылған. Барлықтарымыз интернет желісінен ойнап көрген шығармыз, иә? Қалай ойлайсыздар, төрт суретті қандай сөз біріктіреді? Ойланып көрейік. Осының жауабы арқылы біз бүгінгі тақырыбымыз ашылады. Дұрыс жауабы спирт. Жақсы, бүгін 86-шы тақырып спирттердің жіктелуі және химиялық қасиеттерді қарастырамыз. Нақтырақ айтқанда, спирттердің жіктелуі, гомологтық қатарын, номенклатурасы мен изомерленуін бүгін қарастырамыз. Келесі сабақта химиялық қасиеттеріне тоқталамыз. Оқу мақсаты – спирттерді функционалдық топтардың орналасуы және гидроксил тобының саны бойынша жіктеу. Спирттер құрамындағы бір немесе бірнеше сутек атомдары гидроксил тобына алмасқан көмірсутектердің туындысын айтамыз. Бір атомды спирттердің жалпы формуласы CnH2n қосу 1OH немесе ROH дейміз. Егер біз қаныққан көмірсутек, мысалы C2H6 алканың ішіндегі этанды алатын болсақ, оның ішінен бір сутекті алып тастайтын болсақ, бір сутектің орнына гидроксил тобымен алмастырсақ, біз көмірсутектің туындысын, нақтырақ айтқанда, спиртті аламыз. Жалпы спирттерді үш түрлі жіктейді, қаз жіктелуіне біз жеке-жеке толық тоқталамыз. Бірінші түрі көмірсутек радикалының табиғатына қарай. Қаныққан, яғни қаныққан спирт, бұл көміртек пен көміртек өзара дара байланыс арқылы байланысы құрып, бір таяқша арқылы. Қанықпаған көмірсутек құрамында еселі байланысы бар спирттерді айтамыз. Ароматты спиртке, мысалы, біз болашақта өтеміз сіздермен бензолды, бензолдың формуласы C6H6, егер бір сутекті алпыстап орнына OH-ты қоятын болсақ, бізде түзіледі ароматты спирт. Екінші түрі жіктелудің бұл гидроксил тобының санына қарай бір атомды және көп атомды болып жіктейміз спирттерді. Бір атомды, яғни құрамында гидроксилдің саны біреу ғана болады. Көп атомды гидроксил тобы 2-ден артық болу керек. Көп атомды спирттердің ішінде қарастырамыз 2 атомды және 3 атомды спирттерді. Мысалы, CH4OH2, көріп тұрсыздар, OH-тың саны 2, халықаралық атау жүйесі бойынша этандиол деп атаймыз, ал тривиалды атау көбінесе жиі кездесетін енді ұлттық бірыңғай тестілеуде қолданылатын атау этиленгликоль. 3 атомды спирт CH5OH3, халықаралық атау пропантриол, тривиалды атау глицерин. Үшінші жүктелудің түрі бұл гидроксил тобымен байланысқан көміртек атомының табиғатына қарай спирттерді үшке бөлеміз. Бұл біріншілік, екіншілік және үшіншілік спирт болып. Біріншілік қарап алайық, я, OH. OH байланысқан көмірсутек немесе көміртек дейміз, бірақ радикалмен ғана байланысады, бірақ таяқшамен ғана байланысады. Сондықтан біріншілікке жатады. Екіншілік деген бұл гидроксил тобы байланысқан көміртек екі радикалмен байланысып тұр, екі таяқша арқылы, я, сызып көрсетіп атырым түсінікті болу үшін. Үшіншілікке жатады гидроксил тобы байланысқан көміртек, егер үш радикалмен байланысса, үшіншілік спиртке жатқызамыз. Енді бірден жіктелу бойынша кері байланыс жасап жүрек. Сіздердің алдарыңызда төменде спирттің құрылымдық формуласы берілген. Осыны біз жіктеп беру керекпіз, иә? Яғни қараймыз бірінші OH-тың санына. OH бізде біреу ғана, яғни ол болады бір атомды спирт. Келістік, иә? Құрамында қос байланыс бар, қараңыздар. Қос байланыс. Қос байланыс болса, бұл бізде қанықпаған көмірсутек. Енді үшінші түрі OH-пен байланысқан көміртек, көмірсутек. Бір таяқша арқылы радикалмен байланысып тұр, сондықтан оны жатқызамыз біріншілік спиртке. Міне осылай жіктейміз спирттерді. Арғартай жалғастыратын болсақ, спирттердің гомологтық қатары. Гомологтар деген есімізде бар, ол бір немесе бірнеше CH2 тобына өзгеріп отыратын заттар. Е? Қалай атаймыз гомологтық қатарды, е? Спирттерді? Бірінші метан, қараңыздар, метан. Егер біз білеміз, бір сутекті алып тастасақ, қаныққан алкандардан, көмірсутектерден, онда бізде түзіледі радикал. Бір сутек түзілген кезде бізде метил деген радикал түзіледі. Атаған кезде метил спирт деген сөз қосылып отырады. Метил спирті, этил спирті, пропил спирті, бутил спирті. Халықаралық атаған кезде ол деген жұрнақ қосылады. Ол, яғни
Метанол десе, яғни құрамында OH бар деген сөз. Немесе OH арқылы OH болса, яғни ол спиртке жатады. Ол жұрнаға қосылу керек. Метанол, этанол, пропанол, бутанол. Яғни EUPAC халықаралық атаулар жүйесі бойынша біз спиртке ол жұрнағын қосып атаймыз. Спирттердің изомерлері. Жалпы 10-шы сыныпта біз изомердің екі түрін қарастырамыз. Бұл гидроксил тобының орнына байланысты изомер және көміртек қаңқасының құрылысына байланысты. Изомер, я еске түрек, бұл құрамы бір, бірақ құрылысы әртүрлі болу керек. Құрылысы әртүрлі. Яғни құрамы бір болу керек десе, C5. И OH-тың санын өзгерту арқылы біз изомерді ала аламыз. Мысалы қараңыздар. Ұзын тізбекті нөмірлеуді бастаймыз OH жақын жақтан. Бірінші көміртек, екінші көміртек, үшінші көміртек, төртінші көміртек және бесінші көміртек. Яғни ұзын тізбек 5 көміртектен тұрса, бұл бізде пентан болады. Пентан. Ол бірінші, ол десе құрамда OH бар, ол біріншіде орналасқанды білдіреді. Екінші атау OH-тың саны екіншіде тұр, көріп тұрсыздарма, нөмірлейміз сол жақын жақтан. Екінші, үшінші, нөмірді міндетті түрде көміртектің үстіне ғана қою керек. Төртінші және бесінші. Ұзын тізбек бізде пентан. Пентан. Ол екіншіде тұр, көрдіңіздерме, OH екіншіде тұр. Пентан ол екі. Енді көміртек қаңқасының құрылысы. Бірінші, мысалы, мынау түрі мен тізбектеп орналастырдым, бірінен кейін бірін. Сонымен қатар оны тармақтап та орналастыруға болады. Міне тармақтың екі түрін көрсетілген. OH-тың саны, OH жақын жақтан бастап нөмірлейміз. Міндетті түрде тек ұзын тізбек қана нөмірленеді. Үшінші, төртінші. Яғни ұзын тізбек төртеу болғандықтан бізде ол бутан жатады. Біріншіде орналасқан OH бутанол 1. Үшіншіде орын басушы радикал орналасқан 3 метил болады. Толық аты 3 метил бутанол 1. Келесіні атап көрейік және нөмірлейік. Көміртек қаңқасының құрылысына байланысты. Яғни ұзын тізбекті нөмірлейміз. Бірінші, екінші, үшінші. Үш болғандықтан бізде пропан. Бірінші де орналасқан OH пропанол 1 болады. Екінің үстінде және астында екі радикал орналасқан метил. Сондықтан атаған кезде 2-2 диметил пропанол 1 деп атаймыз. Міне осында изомерлер тән болады спирттерге. Бірден кері байланыс жасап отырайық. Спирттер құрамындағы гидроксил тобының санына байланысты спирттер бізде бөлінеді. Бір атомды және көп атомды. Екінші, радикалдың табиғатына байланысты. Қаныққан, қанықпаған және ароматты. Үшінші түрі, гидроксил тобымен байланысқан көміртек атомының табиғатына байланысты. Біріншілік, екіншілік және үшіншілік. И төмендегі спиртті біз жіктеп беру керекпіз. Яғни OH-тың саны біреу. Дара байланысы арқылы байланысқан, яғни қаныққан болады, и OH байланысқан көмірсутек, бірақ қана таяқша арқылы радикалмен байланысып тұр, яғни болады бір атомды қаныққан біріншілік спирт. Енді жеке орындауға сіздерге қалыптастырушы бағалау тапсырмасы беріледі. Бұл жерде мақсатына сәйкес қараңыздар, спирттерді функционалдық топтарын орналасу және гидроксил тобының саны бойынша жіктейсіздер, критерий берілген. Яғни екі спиртті бір-бірлерінен айырмашылығын көрсетесіздер, аттарын атап жіктейсіздер. Дескриптор берілген спирттерді жіктейді, спирттер атауын атайды. Қосымша тапсырма орындаймыз. Бұл аталуына сәйкес құрымдық формуласын құрастырамыз. Екінші тапсырма аталуына сәйкес екі изомерінің құрылым формуласын жазып, қосылыстарды халықаралық атау жүйесі бойынша атаймыз. Сонымен қатар сілтеме беріліп тұр, яғни егер тақырып түсініксіз болып жатса, сілтеме арқылы, басу арқылы қосымша ақпаратты ала аласыздар, видео көресіздер, тест орындап, қайтадан шолу жасауға болады мәтінге. Енді рефлексия жасаймыз, егер түсінікті болса плюс таңбасын қоямыз, түсініксіз болса теріс таңбасын қоямыз. Мен білемін спирттердің анықтамасын, спирттердің жалпы формуласын, спирттердің жіктелуін, гомологтық қатарымен аталуын. Егер білсек плюс, білмесек минус. Мен орындай аламын спирттердің изомерленуін, атына сәйкес құрылымдық формуласын, құрылымдық формула сәйкес атауын. Егер бірде бір жерге теріс таңбасы қойылса, яғни бұлны сіздерге қайталау керек, яғни оқулық 86-шы бет, 150-ші беттен басталатын мәтін қайталап оқимыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.